Депо көшесі 2-6 мекен жайындағы қосқабатты апатты үйде 18 пәтер бар. Ғимарат 1936 жылы бой көтерген. Құлаудың шағалдындағы үй жөндеуге келмейді. Бұл орайда апатты үйлерді жоюда мемлекеттік жеке серіктестік бағдарламасының шарапаты ғана тигелі тұр. Аталмыш үйде мемлекеттік бағдарламаны пайдалануға осыған дейін бір тұрғынның ғана келіспеушілігі кедергі болған еді. Енді барлық талап тілектер ескеріліп, түсінбеушілік орын алмас үшін алдын ала кездесу өткізіліп отыр. 2 дома, 2/6, 2/7. Депо көшесі 2-6, 2-7 мекен жайындағы 2 тұрғын үйдің жерінде жаңадан көп қабатты үй бой көтермек. Бұл уақытта сіздер қазіргі апатты үйде тұра бересіздер. Артынан пәтерлеріңіз дайын болған кезде таза өздеріңіздің пәтерлеріңіздің шаршы метріне сай жаңа баспанаға көшесіздер. Аумағының барлығы жобалауға байланысты болып келеді. Бұл үшін сіздердің келісімдеріңіз керек. Бұдан өзге депо көшесіндегі 2-7, 2-8 үйлерінің де мәселесі аталмыш мемлекеттік бағдарлама бойынша шешілетін болды. Үш тұрғын үйде жалпы саны 50 пәтер бар. 2009-дан бері апатты қалыпты тұр. 2009-дан бері қарай. Сол 11-де бір қалады, енді онда да тоже кеспегендер болды, келіп тұрғындардың атынан шыны керек болды. Қазақстанда былай енді бәрі келісіп жатыр, ыңғайлы бір атты. Балдарымызға алады жақсы үй, например, енді біздер кеткен жағдайда мына үйді кімге қалдырар едік? Тіпті жақсы программа, солай ойлап жатырмыз енді. Алла қосса сол үйге кірсек арманымыз жоқ, таза жерде отырсақ. Айтатынымыз сол, көп рахмет. Қаламызда 40 ғимарат апатты деп танылған. Мемлекеттік жеке серіктестік бағдарламасы тұрғындарға да мемлекетке де мердігер ішінде тиімді болып тұр. Былтыр бағдарлама бойынша бой көтерген алғашқы үй қолданысқа берілді. Эльмира Рахмешева, Айболат Жағыппар, Александр Грабрев, ТДК 42, телеарнасы.